Сәлеметсіздер, мен аныма қош келдіңдер. Бүгін бізде ауылдағы өмір деген видео. Достар, бұл бізде ауылдағы өмір бірінші серия. Біз бастаймыз. Туф, әрең дегенде ауылға жеттік қой. Блин, анам айтты. Әпке, сен өйтіп ойнай берме. Бұяқ ауыл деген жақсы. Соткадан жалығып кетесің сол кезде. Сосын күніге ауылда оқиын, ауылға барайын деп жүресің. Той, маған өйтіп түсіндірудің қажеті жоқ. Маған ауыл ұнамайды. Қызым, енді өйтіп көңіл күйіңді түсірмей-ақ қойшы. Ауыл деген жақсы. Бұяқта тауықтарға қарайсың, жем бересің, ағаш ұстайсың. Ладно, күліп тұрайық хотя бы. Өй, біздің шөберелеріміз кеп қапты ғой, немере шөберелеріміз. Ей, қалайсыңдар, қыздар? Сәлеметсіз, мама. Қалайсыз, мама, ата. Біздің міне балаларымыз. Сәлеметсіз бе, апа? Сәлеметсіз бе? Қандай сүйкімдісіңдер. Жандәрім, сол жандарым. Жүріңдер, кеттік. Кіріңдер, неге тұрсыңдар? Ауыл деген шынымен де қызық екен ғой. Иә, айттым ғой, тәте, әлі үйреніп кетті. Біз аяқты аулаларын көріп қайтайық, сосын барамыз. Жарайды. Аяқ кімнің комнаталары болады? Біздің. Ой, кешірім сұраймын, достар. Былай дейміз. Мен сөйтеді андасында планшетін. Аяқ біздің бөлмеміз саған мен күшті бөлме дайындап қойдым, соны берем, Так. Бір нәрсе дұрыс болмай тұрған шықты. Сосын. Екеулеріне мен басқа бөлме тауып беремін. Біздің бөлме анаяқ. Қазір ата-аналардың бөлмесін көрсетем. Екеулеріне бір бөлмені берем. Ол ана жақта. Сендердің бөлмелерін ана кішкентай қыздардың жатқан жер. Окей. Мен онда артынан жатайын, ал сен төбеге жат. Ладно. Ой, достар, кешірім сұраймын. Сендердің бөлмелеріңді жүріңдер көрсетем. Бұяқ сендердің бөлмелер. Біреуін ақы тұқайсыңдар, біреулерін отырасыңдар, короче. Міне, бірінші бұлай істесіңдер. Ой, блин. Короче, екі адам да сияды, по идее. Блин, екі адам сыймайды. Жүрші, қызым онда. Сен бізбен жатшы. Жарайды, ата, әже. Наяққа жатамыз, үшеуміз. Үстір? Кешірім сұрайым, достар. Онда сендер ол сияқты жатыңдар, мен өзім. Сен күйеуінің жанында жат, мен қызының жанында жүрмін. Все. Наконец-то бірезім жатам. Блин, интернетті істемайды ғой. Істесем болады екен. Әпкемді шақыр болайын. Так, тауықтар жинай салайыншы. Хотя бы. Блин, бір қыстаудан қорқам ше. Попугай. Тәте, ой, бұяқта емес екен ғой. Тәте, не болды? Давай, кеттік, ойнайық. Жүрайды, кеттік. Не істейміз, тәте, әпке, то есть. Может быть. Атадан сұрап көрейік. Біз далада алмалардың нелерін теріп, өзіміз қыдырып қайтсақ бола ма деп. Давай. Кімнен сұраймыз? Атадан или ападан? Давай сен атадан, а мен ападан. Жарайды. Ата. Ау, қызым. Біз анада далада, аулада қыдырып, анандай
жемістерді алып талдан сөйтсек бола ма? Иә, істей беріңдер. Рұқсат берсе күшті болар еді. Апа, ау қызым. Біз даладағы ағаштардан жеміс алып серуендеп қайтсақ бола ма? Есіктің алдында. Жарайды, бара ғой. Рахмет. Сіз әлемдеген әжесіз. Саған рұқсат етті ма? Яма рұқсат етті, саған ше? Я рұқсат етті. Ал кеттік. Мен анау мынау коробкаге алмаларды жинаймын. Ал сен мынау коробкаге мұртпа жинасайын. Ладно, мен шені жинаймын. Блин, аласта ғой ол. Давай, менде идея бар. Қара, давай, анақта жемістерді жинау үшін былай анан меха мініп. Ой, болмайды екен, құлап кете береді екенбіз. Ладно. Такси екеуміз де нақты тұрайық, мен алмаларды жинаймын. Сен шиелерді жина, дәл қасымызда тұрған. Мен бірақ азақ алмаларды жинаймын, потому что прям жинауым келмейді. Ой, достар кешірім сұрайын. Нарық білмес. Әпкел өзімнің алмамды, бірақ бірге жейміз. Бірақ сосын қоя салайық. Ертең өседі. Жаңа алмалар. Қолым әрең жетіп атырам. 8 алма. Алайда мен ақты. Да. Що? Енді мына жерге қоя сал, абайлап түс, құлап қалма. Оп. Все. Түстім. Енді жүр кеттік. Не істейміз тауықтардың жұмыртқасын? Оны толтырып қойды. Кеттік апа, аналарымызға апарайық. Енді давай. Так.